Эфирда Дагыстан радиосы. Амансыңыз ба, үйіңізге яхшылық аяулы радио тыңдаушылар. Бүгін 9 декабрь, жума күн, заман 11:25. Соңғы хабарларды береміз. Россия Федерациясының Конституция күні алдында, біздің Дағыстанда, егі яс парламентарий деп аталған базылас өткөрілуді. Оның ақында шарадың ұйғылаушы комитеті білдіруін етеді. Білдіруге көре, базыласының бас мұрады, яс лидерлерде парламент әрекетінің практикалық сұлыпларын кепілеу, сайлаулар алдындағы агитация өткөріп үйрену, өткөрілі таған дебатларды ортақласу, сайлаулар алдындағы программады презентават ету, гражданлардың шақыруларымы құлық етіп үйрену, ем солардай басқалары. Базлас екі кезекте өткөрілуеді. Біріншісі ноябрьдің ызында болып өткен. Оның рамкасында базласты ортақшылық етушілер, өзлері-өзлерін презентават етіп алғанлар екен. Хабарласу үйреткөнлер. Базласты ортақшылық етпеге деп, 50 әрізе түскен болған. Махашқаладың яслар парламентінің кураторы Джакай Джакаевтың айтуы бойынша, бірінші кезекте 6 финалист белгіленген. 8 декабрь күн олар Дағыстанның игі яс парламентарий деген ат үшін күрескөнлер. Еңушіді базлас комиссиясы белгілеген. Оның сарасына кіргенлер Махашқала қаласының депутатларының халық кейінің председателі, республиканың халық кейінің депутатлары, басқаладың администрациясының вәкілдері, Махашқала қаласының спорт, туризм, яслар ісі бойынша комитет председателі, қаладың яслар парламентінің председателі. Оның айтуы бойынша, базасының тамамында конкурсантлар бірнеше базасу дережесін өтеділер. Сайлаулар алдындағы агитация, менім закон болдырушы басылауым, социалық проекті, түрлі болған дебатлары, гражданларды қабыл етуі сайлаулар. Сауға орынға тиісті болған еңушілерге грамоталар ембалы сауғаларда тапшырылмаға деп қаралады. Дағыстан Республикасының басының имправительствосының администрациясының баспа службасы білдіреді аған кепте, медиалогия версия бойынша бұйылың ноябр айында Россия Федерациясының субъектілерінің етекшілерінің медиа рейтингінде Дағыстан басы Рамазан Абдулатипов бірінші онлыққа кірген M9-шы орынды билеген екен. Сосындай ақтару Россияның регионларының әрекет етеді аған 85 басылары арасында өткөрілген. Айтып озайық, 2016 жылдың октябрь айынан алып, республика басы ортақ россиялық рейтинг табағында 19-шы пунктқа көтерілген. Тек биылдың ноябрь айында Россияның массалық білдіру ерікларында Дағыстан басы ақында 4398 білдіру болған. Махашқаладағы Расул Гамзатов атындағы Миллет библиотекасында Россияның алтыны Таслар дүниесі 2016 деп аталған выставкасы ашылған. Онда хал художествалық затларын болдырушылар өзінің продукциясын салғанлар. Выставка 7 декабрьден алып 12 декабрьге дейін бардырлая. Выставкаға келгенлер бағалы ярты бағалы таслар, бағалы сауқатлар, жоғары художествалық предметлер, сувенирлер, бағалы тастан сауытлар ем өзгөрі затларын қолай бағаларыман алмаға болай ақылар. Сосы выставкада 40 компания ортақшылық етеді. Промышленность болдыру көлемі соңы 4 жыл ішінде Дағыстан ерінде 2 кереге өскен болып шығады. Оның ақында 8 декабрь күн Дағыстан Республикасының промышленность емсауда министрі Юсуп Умавов білдіру еткен. Ол промышленность тармағында өтіп бариятқан елдің аралық тамамын келтірген. Ортаға салып қарауда регионның үйкен промышленность предприятиелерінің етекшілері ортақшылық еткенлер. Ел біткенше тағы да қосым болая. Өткен кіші юма күн 8 декабрьде Дағыстан Республикасының басы Рамазан Абдулатиповтың етекшілігімен мұратланған көрсетулерге етісудің мониторингі бойынша комиссияның ені болған М10 күн кезегінде 2012 елдің 7 майындағы Россия Федерациясының президентінің указында көрсетілінгенлердің қалай өсіқта толуы баратағаны ортаға салынып қаралған.
Абдулатиповтың айтуы бойынша, май айындағы указлар өз заманында ем болжалыман толтырылмаға ем ешбір шексіз еріне еткірілмеге кере. Бұйыл бізім республика социал-экономикалық, ем социал-культуралық өсуінің егі көрсетулерге етіскен. Промышленный производство болдыру 135%-ке, авыл хозяйство продукциясын болдыру да еріне еткен. Балалар өлуі 20%-ке қысқартылған. Туберкулез ауруынан өлу де азайған. 2013 жылдан алып 89 яңы балалар баулары, ем яселлері қолануға берілген. Педагогларға қиын ақ төлі бойынша индикатор ел ызына дейім еріне етпеге қаралады. Май указдағы көрсетілімін бәрі затлар толмаға керек, ем сөз болмас деген ол. Біз соңы хабарларды бердік.